Сәлеметсіздер ме, оқушылар? Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы квадрат түбір, квадрат теңдеу, бөлшек рационал теңдеу. Бүгінгі сабақта квадрат түбір және оның қасиеттерін қолданамыз. Квадрат теңдеулердің түбірлерін табамыз. Бөлшек рационал теңдеулерді шешеміз. Бұл тақырыптарды сіздер 7 сыныпта өткен болатынсыз, сондықтан қане еске түсіріп көрейік. А санның арифметикалық квадрат түбірі деп, квадраты аға тең терісі емес санды айтады және оны түбірасты а түрінде белгілейді. Мысалы, түбірасты 0 тең 0-ге, түбірасты 9 тең 3-ге. Квадрат түбірінің қасиеттерін қайталайық. Түбірасты а өрнегінің анықталу құбылысы а артық немесе тең 0-ге. Яғни арифметикалық квадрат түбірдің мәні теріс емес. Кез келген а оң саны үшін x квадрат тең а теңдеуінің екі түбірі бар. X бірінші екінші тең болады плюс минус түбірасында аға. Түбірасында а квадрат тең болады модуль а. Кез келген а және б оң сандары үшін түбірасында а мен б-ның көбейтіндісі тең түбірасты а көбейтілген түбірасты б. Кез келген а мен б оң сандары үшін түбірасында а-ның б-ға қатынасы тең болады түбірасты а бөлінген түбірасты б. Кез келген а оң саны және n натурал саны үшін түбірасында а-ның n-ші дәрежесі тең болады түбірасты а-ның n-ші дәрежесіне. Яғни алдымен түбірін тауып, сосын барып дәрежелеуге болады. N жұп сан болған жағдайда түбірасында а-ның n-ші дәрежесі тең болады а санының модулінің n бөлінген 2 дәрежесіне. Осы қасиеттерді қолданып есептер шығарып көрейік. Бірінші тапсырма есептеңіз. Берген өрнектің мәнін есептеу үшін квадрат түбірдің қасиеттерін қолданамыз. Түбірасты 9-дан 4 өрнегінің мәні 3-тен 2-ге және түбірасты 0,25-тің мәні 0,15-ге тең екендігін білесіз. Олай болса, өрнектің мәні 3,15-ге тең. Екінші тапсырма – өрнектің анықталу облысын табыңыз. Квадрат түбірдің қасиеттері бойынша түбірастындағы өрнектің мәні теріс емес сан, яғни модуль x минус 3-тің мәні артық немесе тең 0-ден. Модуль x артық не тең 3-тен, x артық не тең 3-тен және x кем не тең минус 3-тен. Жауабы x тиісті минус шексіздіктен минус 3-ке дейін және 3-тен плюс шексіздікке дейін. Квадрат теңдеу. Ax квадрат плюс bx плюс c тең 0 түріндегі теңдеуді квадрат теңдеу деп атаймыз. X квадрат плюс bx плюс q тең 0 түріндегі теңдеу келтірілген квадрат теңдеу деп аталады. Квадрат теңдеуді шешу үшін алдымен дискриминант табамыз. Дискриминант формула бойынша d тең болады b квадрат минус 4ac. Дискриминант берілген квадрат теңдеудің неше түбірі бар екенін анықтау үшін қажет. Егер дискриминант 0-ден артық болса, онда теңдеудің екі түбірі бар. X бірінші екінші тең болады минус b плюс минус түбірасты дискриминант бөлінген 2a формуласымен есептеледі. Егер дискриминант 0-ге тең болса, онда теңдеудің бір түбірі бар. X тең болады минус b бөлінген 2a формуласымен есептеледі. Егер дискриминант 0-ден кем болса, онда шешімі жоқ. X квадрат плюс bx плюс q тең 0 келтірілген квадрат теңдеуін шешу үшін Виет теоремасын қолданамыз. Виет теоремасы бойынша x1 мен x2 сандарының қосындысы екінші коэффициентқа қарама-қарсы санға және x1 мен x2 сандарының көбейтіндісі бос мүшеге тең болса, онда x1 және x2 сандары берілген квадрат теңдеудің түбірлері болады. Осы білімдерімізді қолданып, үшінші тапсырманы орындап көрейік. Квадрат теңдеудің түбірлерін табыңыз. X квадрат плюс 9x минус 22 тең 0-ге. Квадрат теңдеуді шешу үшін дискриминантын табамыз. Дискриминант тең болады 9 квадрат минус 4 көбейтілген 1 көбейтілген минус 22. Тең 169-ға. 169 0-ден артық, олай болса теңдеудің екі түбірі бар. X бірінші екінші формула бойынша минус 9 плюс минус 13 бөлінген 2 көбейтілген 1. X бірінші тең болады минус 11-ге, X екінші тең болады 2-ге. Дәл осы x квадрат плюс 9x минус 22 тең 0 квадрат теңдеуін Виет теоремасы арқылы шешіп көрейік. Виет теоремасына кері теореманы қолдансақ, x1 мен x2-нің қосындысы минус 9-ға және x1 мен x2-нің көбейтіндісі минус 22-ге тең болатындай, x1 тең минус 11 және x2 тең 2-ге. Байқап отырғаныңыздай, екі жағдайда да теңдеудің жауаптары бірдей. Енді көзімізді демалтып, көз жаттығуларын жасайық. Алдымен көзіміздің қарашығын оңға солға 4 рет жылжытыңыз. Енді жоғары төмен 4 рет жылжытыңыз. Сағат тілімен бағыттас 4 рет айналдырамыз.
сағат тіліне қарсы бағытта 4 рет айналдырамыз. Көзімізді 10 рет ашып жұмамыз. Көз жаттығылар аяқталды, ары қарай сабағымызды жалғастырайық. Рационал теңдеу. Төртінші тапсырма бөлшек рационал теңдеуді шешіңіз. Бөлшек рационал теңдеуді шешу үшін алдымен ортақ бөлімге келтіреміз. Ортақ бөлімі x плюс 2. Мүмкін мәндер жиынын табу үшін x плюс 2 тең емес 0-ге, яғни x тең емес минус 2-ге. Квадрат теңдеуге түрлендіреміз. X квадрат минус 4 тең 0. X квадрат тең болады 4-ге. Теңдеудің түбірлері плюс минус 2. Мүмкін мәндер жиынына сәйкестендірсек, минус 2 теңдеудің шешімі бола алмайды, сондықтан жауабы x тең болады 2-ге. Бүгінгі сабақта сіздер квадрат түбір және оның қасиеттерін қолданып есептер шығардыңыз. Квадрат теңдеулерде формула және Виет теоремасы арқылы түбірлерін таптыңыз. Бөлшек рационал теңдеулерді квадрат теңдеуге келтіріп шештіңіз. Осы алған білімдеріңізді қолданып, өз бетімен тапсырмаларды орындаңыз. Тапсырмаларды орындау барысында бүгінгі сабақта талданған мысалдар мен дескрипторларға сүйенсеңіз болады. Тапсырмаларды орындауда сәттілік тілеймін. Сабағымыз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.